сіз мұхтарым тамашашыларыбыз Татарстан Яңағасыр телеканалында сіз Татарлар топшыруының мақсус шығарылышын қарайсыз. Әлігі шығарылышта біз сізіне отна деуімінде Татарлар топшыруында орын алған ең қызықлы видео язмалар білен сүйіндірірбіз. Бүгін 15 апрель, бүйік шағиребіз Ғабдулла Тоқайның үлген күні. Бүтін дүнияға даны таралған ұлық шәхісібіз нәқ 105 ел әлік вафат бұла. Кен жәмәғәтшілік бүгін Яңататар бестәсіндегі Ғабдулла Тоқайның қабіріне шешеклер қойды. Оқиға орынынан қабершібіз Лейсен Вафины репортажы. Нәқ 105 жыл әлік яратқан шағырыбыз Ғабдулла Тоқайны бүтін ел бойлап, бүтін шәхәр бойлап ұзаталар. Қазанның урамнары күші білән тола. Хәм міне бүгінде кең жәмәғәтшілік оның қабірін әжелді. Бүгін Ғабдулла Тоқайыбызның үлген күні. Біз балаларына тәрбие қалғанда ең бірінші Тоқайны көрсетеміз. Мені шулай тіліп, яшаға керек. Енді өлгеніне нейшеме еллар, аны ұйқалмаған күші юқ. Құлай, әм бүгін де біздің бүтін сұрауларымызға жауап бере, келешекте де ол біздің кең Қатқы, ең кескін, ең ішке, әм нәзбірік сауларымызға жауап береш. Көп язушылар, сәнғат білгішілері, театр әхілері жиылды бұл шараға. Рықайлау бе, мұна шушы күн нендей хислер ұятта көңілігізді? Бейік Тоқайның жәсәдін жерге еңдірген кен, аның вафат болған кені, әлбетті көңілді әнендер бір түге сиеніштер ұят отырған оқиға түгілінді бұл. Ләкін мені Тоқайның қайсы шырда ешеуі, нешек вафат болуын ескетшіресіңде бүгінгі кім білен параллелер туа. Әлбетті ол мені яфырақ астына пысты дейбіт татарының бүкіп кірешілері, әхілләрі. Бүгінде шул қәліні көзете біз, тілі біз аянышлы қәлді. Қар бақыт мені сыңғы иыларда хүжім бара. Әлбетті мені шушындай вәзгетті Тоқайны ескетшіру, аның шәхісін қатырлеп, нендейдір жанға рухи таяныш алу ұмтылышы менде. Хәм бұл ұмтылыш әлбетті біздің милетінің татар язмышына битара бұмбаған кішілерінің барысында да бардыр деп ойлайым. Чүнкі Тоқай, Тоқайның ижаты, ол қар бақыт келешекке үміт бере, хәм біздің милетінің яшау кішіне шанышына ұята. Әйтілі көбәлік, сүйлішік біргәліп, бұқадар көбішік, армысын сенішік, нешек сан тұрмышын, нешек кән көрмішім, сүйлі бір жүртізіп табалам сұрызық. Лейсен Вафина, Татарлар, Қазан. Керим Цинчурин есіміндегі Татар дәулет драма хәм комедия театры сәхнәсінде «Оршалылар қыздыра» деп есімленген зур концерт тамаша ұзды. Бұйыл ол Орша яқташлығы жәмғияті ұйышуға 20, бүйік мәғрифәтші Шихабеддин Мәрженінің туына 200 ел тулуға бағышланған еді. Шора Орша түбәгі өткен ғасырлардан алып бүгінгі күнге қадар деген шиғар астында өтті. Орша районында туып өскен жыршылар, сәнғәт ұсталары, өзішенлерінің ұшырашу мезгілләрі келесі видео язмада. Бәйрәмімізге рәхим етіңіз. Керим Цинчурин театры фойесында оршалыларыны тонылған тотар холық ансамбілі орша бизәкләрі қоршала. Хәр тарафтан жыр мың оғыла, кейфлер көтәрінкі, яқташлар ұшырашуы әне шулай башланып кетті. Бүгін біздің бік зор бейрем, орша яқташлығы хәм
Орша муниципал районының біргеліп үшленген концерты деп айтек. Бұй юмғақлау концерт деп айтсаң да бола, екінші түрлі жиылыш дейсаң да бола, жиын дейсаң да бола. Міне, өзіңіз көріп тұрасыз, мұнда енді көп халық жиналған, барысы да Орша яқтынан келгендер. Әлігі ұшырашу өзіне бір традицияға орылды десек те елғыш болмас. Ел сайын оршалылар зур концерт программасын ұйыштырып, Қозанға келе. Мұнда ғымыр етуші еқташларының көңілін көре. Көптен енді орша яғы, ақ яқ деген енді әдәби язмаларда шулай язылған дүрістен де ол шулай. Біз енді маңа тағын бір қат халқыбызды инандыру үшін де, мына бүгін де біз көргезмелерді алып келдік, өзіміздің құнашыларымызды алып келдік. Мұны енді қараған кіші, көрген кіші дүрістен де шының ақ яғы екеніне енді инанып кетірейінде. Дүрістен де біз енді өзіміздің яулышылар білен, мәғрифәшілер білен, енді сәңғат әқілдері білен, қан башқа көрінгі шәқсілер білен танылған орша яғы боларақ енді халқымызға белгілі. Орша біз енді біздің бік мотор, мәне шушы өзіміздің ансамбль шекілі, келіп тұра бік мотор йұртлар, яңа йұртлар тісейлер енді. Мәне сонда шушы ансамбльде жырлап береміз енді. Еш деп кәтірмейбіз, қорт деп кәтірмейбіз. Бік болған қолы қоршада, бік сәңғатке қошық қолықтар. Аралашу, сүйләшу, ұшырашу зұр бәйрәмізді бүгін. Бүгін бәйрәмді қотнашырға деп оршадан 200-ге яқын артист сәңғат ұсталары, өзішенлер, бию коллективлары жиылып келді. Залда Алматы шәрлік те орын жоқ. Мен шоққа тап соқтанам ра өзімнің туған жағыма. Оның мен нәрс қоян келеді, судан келеді, хавадан келеді. Мен айта алмаймын мына. Бұйылғы бәйрем орша яқташылығы жәмғиятына 20. Бейік мәғрифәші Шихабыддин Мәржәни туғына 200 ел тулуға бағышланды. Орша түбәгі өткен ғасырлардан алып бүгінгі күнге қадар шиғары остында ұйыштырылды. Сценарий авторларының бірсі Гүлзада Сафиулина. Орша районы ол Тұқай ватаны. Орша ол таңлар ватаны, ол талантлар ватаны, илхамият ватаны. Орша да туым білен, мен бік ғұрланам. Кім біле, башқа жерде туған болсам, бәлкі мен башқа түрлі болған болар едім, жыршы болған болсам да. Әммәләкен мені орша жерлігі, оның туфрағы, оның шишмәләрі, оның бұлыннары, оның ұрманнары, оның ел бойындағы аққайынлары тізіліп кеткен күлләрі, мені шында біз тәгәрәп өстік. Шоңа көрем, мен көз алдымада кетіре алмаймын, башқа жерлікте итіп өземді. Бейрәмнің яқты мезгілләрі, яқташылар ұшырашуы һәр бір тамашашының көңіліне мәңгігә ойылып қалғандыр. Бірде қатнашқан һәр бір кіші ғырурланып әйтә ала. Мен оршадан. Мен оршадан. Мен оршадан. Мен оршадан. Мен оршадан. Мен оршадан. Біз оршадан. Роза Дятулина, Татарлар, Қазан. Узақ хәм сәләмәт яшауның сірі хызмәтні хәм кішілеріні яратуда. Деульяновск өлкәсінді ғымыр етуші 93 яшлік Тәскере апа Салихова. Түбәкнің Новоспас бестәсінді ғымыр етуші әлгі хызмәт ветераны шушы күннәрдегіне Ульяновск өлкәсі Диния Нәзәрәтінің Әлислах ішкірсізлік медалі білен бөлекленді. 4 бала өстірген, 53 ел хызмәт стажы болған район ұстабекесі янында біздің өз хәбәршіміз Рамис Сафин болып қайтты. Бізге, біздің аранда ол қылат, де мұсульман, Тәскере би, бек яқшы кіші, барымызға да бұшып тұра. Шынанда Новоспас бестесінде Тәскере апаның хазине, олайғына да түгіл, оның Құдай тарапынан бөлек болғанына біз мұнда шағында өзімізде инандық. Татарлар әлені көп болмаған районда ол енді десте йыллардан берлі хатын қыздар арасында дин ішлерін, есім қошу, сыңғы елға ұзату көбік ішлерін алып бара. Мен анардан көпме Құран сүрелері, аятларын білгенне, Құран табиғатын білгенне, бүтінісін мен анардан үйрендім. Аны білмеген кіші бір қаяда, шынды ол татлы тілі. Әуді білләхі, мінә шайтаны рәжігін, бісміллахи рахмәні рахим. Аллахымма бә Раббі, Джабраил бә Микаил бә Исрафил бә Әзраил бә Ибрахим бә Исмаил бә Исхак бә Якуб. Тәскере апа 10-шы дистәні уақласа да әлі хаманда халық арасында. Мәжілісләрге ері, вағазлар селі, ешләрге ислам дені негіздері хақында аңлата. Ол матур ұқи,
бегезлер мадам өсүле. Тұрмышта ярдем советлар беріп тұра. Әлбәттә инде Ульянс өлкәсе диния нәзәрәтенең Тәскирапаны Әли Слах эшкерсезлек медале белән бүләкләү очрагы түгел. Чөнки ул узган гасырның әле 70-нче елларыннан бирле дин кардәшләре арасында исламны тарату, үзе яши торган райондагы яшьләрне татар гырып гадәтләре буенча тәрбия эшләрен алып бару белән шөгыльләнә. Тәскирә бик простой колхозник, колхозда эшләп, трудой ланнар үстерде. Памяти бик яхшы, дәскә ул Худай тәлә биргәннәрне безнең районга. Шунда кишене, что бізге продолжать исламның денен. Иске кулатқы яқларында туып үскен Тәскирапа динге заманалар өзгеріп, лайықы ялғаш қашқына түгіл, ә сабы шақтан ұқтартыла. Мұна аның әбісі Вәсви апа сәбепші бола. 7 яшымда иман сүресін әбі емірәтті мені. Баламды ол иманның асқычы болады. Юзағын ашалмайсың от асқычсызды, бұл да шолдыйды. 7 яшымнан мен алар белән өрәндем. 93 яшын тутырган ак әби сәламәтлегенә зарланмый. Ни телим шуны ашыйм, мунча да дашабынам, харамнан гына сакланам ди. Көннәрен китап укып, телевизор карап уздыра. Ил дөнья яңалыклары белән дә хәбәрдар. Ул не барзат белән интересует. Вот выборлар иде, ул миңа әйтә, кызым, ничә кешендә булыр, билетендә ничә фамилия булыр, мәтәм 8 булыр. Не вот по алфавит вот шлай да шлай. Мен инде апрель мен беләм, кем өчен голосовать итермен Путин өчен. Ник? Ник саладык. Бизгә яхшы тормыш бирде. Ничә ел бар. Теге еллар пенсияне дә бавырем бирмиләр иде, зарплатларын да бавырем бирмиләр иде. Хәзер зарплатны да бавырем, пенсияләрне дә бавырем. Картларны бик күтәрә, синит итә, ярдәм итә. Бүген остабике вазифаларын башкаручы Тәскирә апада яшьлегендә һәр беребез кебек шукта шаянда була. Уфада яшәүче кызы Рәсимәнең әнисе Мәскәүдә ит сатып, балаларга кием-салым алып кайткан бер мизгеле әлдә хәтерендә саклана. Мешокларны тутырып, пальто, школьная форма, спортивная форма, обувь и прочее. Вокзалга кердек, әнкәне каршаларга, поездан әнкәй төшме юк. 5 ел ап кайтабыз, в четвером әнкәй юк. Оказывается, Голодяевка да садовый да тюшкен. Бизден иртерек элде чабышып мында келген. Под кровать спряталась вместе с этими мешками. Без келдек энке юг елыбас, энке юг. И вдруг под кровать обнаружатся огромные вот эти вот 50-килограммовые мешки. Тәскирапа ире бик отан соғышы ветераны Мәсум аға белән 57 елғы мәр кешіре. Аулақларға ерген никахлашқан күннер Иракта қалса да, олар әлі хаманда аның қатерінде. Менің бүрген негеттерімні байна қалдылар. Шының білән енді мина картырақ бабай болды. Орлап алдылар, алдылар да кеттілер. Сабыраняға дейіп алып кеттілер. Үден. Бабайым әлді, бабайым түш көрген. Әмен деген күй шағамны деген бүрі алып кетті деген. Вад деген әстеге болған түшін. Үкінмәдім. Нек? Менің тенлерім бардылар, бірсінің де тұрмышлары олмады. Кем айрылды, кем алай, кем былай. Әбіз, біз никакой проблемы тұрдық, елі жеде елді. Инді сауболашыр алдымдан қиын сынып қына болса да, Тәскирападан яшіліктегі жырлар да қатерде қолмаған ма деп сұраймын. Ақайынар, нек шаламейсіз, кенелімнің бұйықлығын сіз аңыламейсіз. Кенелімнің бұйықлығын сіз аңыламейсіз. Ульян Сілкесінен Рамис Сафин Татарлар. Әхәзір Әстерханға юл тұтабыз. Сізіні Йолқын Татар Халық Ансамбілі білен таныштырырбыз. Татар мәдениетін үстеру, танытуға бік зур үліш күртушілер. Әстерханда оларыны білмеген біргіне татар кішісі де йоқ дейсек, ялғыш болмаз. Шәхәр үлкә күләміндегі шараларының үзегінде қойнайлар. Фестиваль конкурсларда да актив қатнашалар. Йолқын ансамбілінің ішенлігі һәм солистлары білен тулыра Гүлия Садыйкова таныштырыр. Йолқын ансамблемнің 1989 елда ойыша, 20-ден артық кіші ері береге. Жетекшілері Ғалия Ашгелдеева. Шын көңілінен татар халқына мәдениетіне ғашық кіші. Әті әнесі Татарстаннан, өзі Әстерханда туып өсе. Татар мәдениетін үстіруге қойған қызметлері үшін 2013 елда Татарстан Республикасының от қазанған сәңғәт ішліклісі деген есімге лайық бола.
тырышабыз эшләргә инде менә халыкка безнең культураны күрсәтергә, потому что без ницек инде таралсак, безнең культура күтәрелмәшәк инде. Алар һәр шараның үзәгендә кайнылар, Сабантуй, Нәүрүз бәйрәмнәрендә, фестиваль конкурсларда, төрле концертларда даими катнашып киләләр. Дебюти дипломнар, шер шахерга барган сайын диплом алабыз, әме. Инде мына Түгәрәк уенга барганда да без икенче урынга кайткан идек, Самарада. Түменгә барып кайткан идек. Берничә кеше бөтенебез бергә түгел, Түмендә мин үземе бер икенче урын алдым. Аннары Екатеринбургка бардык, федераль сабантуйга бергә. Ульяновскига, Ижевскига бардык, Пензага бардык, Армавир, аннары Казан, Волгоград. Бөтен шәһәрләрен әйләнеп кайттык, инде Крымга бардык, Крымда да булдык, Сочида. Хәзер театрга да булышып йөрибез инде, менә театрдан спектакльләр салабыз. Авылларга йөрдек безнең Астраханский областьта. Репертуарлары бай, өстенлек татар халык җырларына бирелә, җирле Астрахан татарларына гына хас фольклор да үзәктә. Репетицияләре Астрахан өлкәсе Дуслык татар милли мәдәни оешмасы бинасында уза. Милли киемнәренә дә игътибар иттек. Аларны өлкәнең мәдәният бүлеге методик үзәге тектергән. Иганәшләр ярдәмендә туып яшиләр. Кыскасы, иҗат итәр өчен шартлар тудырылган. Үз гармунчылары да бар. Кичкене вакытымнан бик яраттым шул Саратов сазын, потому что Астраханда эмме туйлар Саратский гармунда мен узайдылар. Саз и там кабал тагын бар иде, бубен. И вот шул бик мен яраттым кичкене вакытымнан шуны. Мен азгене баянда уйнадым, аннан все-таки инде теледим аларга Саратский саз. Шул Саратский саз да үзем уян рендем инде, не белгенем инде. И вот 7-нче ел йөрим инде шул ансамбль ялкынга. Вот уже жиңелгенә хасынымны да ибдәшем, монда утырган ибдәшемне дә тарттым бире, вот ул да уже 3-4 ел йөри. Без туганлашып беттек инде, монда килгәч күңелебез ачылады ялкынлылар. Беләсез, мына бөтен йөрәгебезне ачып киләбез монда, сагынабыз, әме? Бер атна җыелмасак, кызлар кашан җыелабыз дип шалтыраталар. Сагынып киләбез инде, монда бит бөтен күңелне ачабыз, бөтен серләребезне сөйлибез бер-беребезгә. Бөтен шундый кулинарный нәрсәләр белән интебез катнашабыз инде. Әфлюра Усманова әлегә ансамбльгә йөргәч үземне Татарстанга кайткан кебек хис итәм ди. Апас районыннан ул. Бирегә эш буенча 1970 елда килә, кияүгә чыгып төпләнеп кала. Инде 48 ел Астраханда яши. 89 елына килдем, и шуннан бирле мин йөрим менә монда хәзер. Монда килеп кагарса күңел ачабыз, төрле җырлар өйрәнәбез. Мин үзем җырны бик яратам. Соңгы арада ансамбльгә яшьләрне дә торталар. Иң мөһиме киләчәк буынга мәдәниятебез, телебезне өйрәтеп калдыру бит диялар. Минем теләгем шу татар телебез, үзебезнең татар гореф-гадәтләребез саклансын иде. Гөлия Садыйкова, татарлар, Астрахан. Казан федераль университетының журналистика һәм медиакоммуникациялар югары мәктәбендә журналистика белгечлеге буенча яңа милли медиа юнәлешендә белем алу өчен Яңа гасыр телерадиокомпаниясе акционерлык җәмгыятенең максатчан грантын оту буенча конкурс уздырыла. Грант алу өчен кайда яшәүенә карамастан Россия гражданы булган, татар телен камил белгән 11-нче сыйныф укучылары гариза бирә. Аларның иҗади мәкаләләр яза белүе яки гади видеоматериаллар ясау тәҗрибәсе булырга тиеш. Грант алырга теләүчеләр рус теле һәм рус әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханын бирү мәҗбүри. Тулырак бу гаҗәеп мөмкинлек турында безнең видео язмада. Грант отар өчен иҗади конкурс 2018 елның 5 апреленнән 15 майга кадәр барачак. Сез бу хакта Яңа гасыр сайтында бөтен нишкәлекләре белән белә аласыз. Журналистика ул могҗиза, бөтен хыяллар тормышка аша Яңа гасыр белән.
Телевидение студиядан башланады лар. Хак сөз хәзерге минутларда мында татарлар программасы языла. Әйдәгез алар белән сәяхәт кылыйк. Ә бит әгәр дә сез грант отсагыз, нәкъ менә шушы редакциядә эшләү мөмкинлеге дә туачак. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Әлбәттә, телевидение ул могҗизалар дөньясы. Аның уңай яклары да, тискәре яклары да бихисап. Әмма бу эшнең нечкәлекләренә төшенергә телисез икән, үзегез бирегә килеп эшләп карагыз. Мин кечкенәдән үк биредә эшлим, әмма 11-нче сыйныфны тәмамлагач кына мине бирегә инде рәсми рәвештә эшкә алдылар. Һәм Аллага шөкер, бүгенге көндә кадәр татарлар тапшыруында үз эшемне яраткан эшемне дәвам итәм. Алып баручыларның портретлары эленгән озын-озын коридорлар. Кашандыр мин дә шушы коридорлар буйлап узарга идем. Шушында иҗат итәргә иде дигән хыяллар белән яши идем. Менә ул хыяллар тормышка ашты. Инде студиядә булдык, ә хәзер татарлар редакциясының иҗат төркеме белән танышыйк. Сурия, синең журналистика иленә сәяхәтең ничек башланып китте? Менә мин иң электән кечкенә вакытымнан башлап киләм. Журналист булу теләге минем барлыкка килде менә инде зур сыныфлар алып кичкәч. Һәм ул мәхәббәтне миндә укытучым Саматова Зөлфирә тәрбияләде. Журналист һөнәре ул күпләр кызыга торган һөнәр, һәм аны иң беренче чиратта яратырга кирәк. Һәм менә бүген Татарстан Яңа Гасыр каналы тәкъдим итә торган мөмкинлек һәр журналист булырга теләгән кеше өчен менә дигән. Чөнки мондый җиңел юлны кулдан ычкындырмаска кирәк. Әлбәттә, телевизиядә эшләү инде ул бер өчен гашмаслык хыял иде кебек. Орша радиосында эшләгәндә барлыкка килде бу хыял. Инде менә 11 ел гомерем шушы телекомпаниядә, шушы диварларда узган, күпме танышулар, күпме бөек шәхесләр белән очрашулар, сәяхәтләр, дуслар миңа бүләк итте бу эшем. Һәм инде яраткан эшем булу ул бит үзе бер бәхет, һәм шул яктан мин үземне чын мәгънәсендә бәхетле хис итәм. Әгәр кыскача гына милли кадрлар әзерләүдәге яңа проект хакында конкурсның беренче туры читтән торбыздырыла, анда катнашу өчен якын дустым дигән темага эссе язарга кирәк. Икенче тур шулай ук читтән торбыздырыла, иҗади конкурс «Мин кадрда» дип атала. Өченче тур «Йомгаклау» конкурсы телекомпанияда узачак. ТНВ-дә эшләгән журналистлар алар бик иҗади кешеләр булырга тиеш. Без беренчесе, икенчесе русчада, татарчада матур итеп сөйләп, үз фикерләрен туплап, безнең караучыларга җиткерергә тиеш. Менә шундый специалистлар эзләү өчен без хәзер менә үзебез шундый бер программа төзедек. Хәзер, чөнки безнең федераль университетта бу елдан бюджет урыннар бетә журналистикада. Татар журналистиканы хәзер түләп кенә өйрәнергә була. Бу бик кызганыч дип әйтәр идем, бик кызганыч. Әмма ләкин шундый шартларда яшибез, шуңа күрә без инде бу елны конкурс үткәреп, үзебез түләп, пока 3 кешене журналистика, татар журналистикана кертергә уйлыйбыз. Киләчәктә мин уйлаганча безнең бөтен коллегалар, төрле редакцияларның мөдирләре булышсалар, без инде тулайым түләп татар журналистикасы группасын булдырырга тиешбез. Чөнки татар журналистикасы калырга тиеш. Хәзер безнең журналистика эше шул хәтле катлауланды, чөнки техник чаралар катланып бара, интернет килеп чыкты, анда да эшләргә кирәк, социаль челтәрдә дә эшләргә кирәк. Анда үзенең бер һәрбер эшнең үзенең бер спецификасы бар. Менә шулай тулайым өйрәнер өчен укытырга кирәк шуны, өйрәнергә кирәк. Хәтта микрофон тотарга да өйрәнергә кирәк, камера белән эшләргә дә өйрәнергә кирәк, кадрны туплауда да өйрәнергә кирәк. Любой профессиядә үзәге профессиональ кешеләр булырга тиеш. Филологларда булырга мөмкин, историкларда, мен бит үзәк турында әйтәм, агачның менә үзәгендә профессионал кешеләр булырга тиеш. Аларны әзерләргә кирәк, әзерләмичә булмый хәзер. Шуңа күрә менә шундый программаны тормышка ашырсак, мин уйлаганча үз өлешебезне кертербез дип татар телен саклауда. ТНВ-дан грант ут. КФУ-да түләүсез укы. Татар журналисты бул. ТНВ-дә эшлә. Һәм безнең гаиләгә кушыл. Әйдә, ТНВ-га. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Казан. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.